Исмаилов атындағы кәсіптік колледжі психология пән оқытушысы Абдунабиева Зарина Мақсұтжановна. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қиял туралы түсінік. Адам қиялы еңбек процесінде іс-әрекет үстінде жарыққа шығып, дамып отырады. Мұндағы негізгі шарт саналы мақсаттың болуы, болашақты болжай алу, істейтін еңбектің нәтижесін күні бұрын көре білу, яғни оны өңдеп, өзгертіп, елестете алу адам қиялына тән негізгі ерекшеліктер болып табылады. Қиял дегеніміз сыртқы дүние заттары мен құбылыстарының субъективтік образдарын қайтадан жаңғыртып, өңдеп, бейнелеуде көрінетін тек адамға ғана тән психикалық процесс. Ол барлық жан қуаттарын тек қиял ғана өзіндік сақталатын сөзімдік заттарды модельдендіре алады. Адамда қиял пайда болған кезде ми қабығында бұрын жасалған уақытша байланыстар түрлі комбинацияларға түседі де жаңа нәрселердің бейнесі туып отырады. Уақытша байланыстарды қайта жасап, өңдеу процесіне екінші сигнал жүйесі шешуші рөл атқарады. Қиялдың адам қажетіне асуы, оның шындықпен байланысты болып келуі адамға ерекше қанат бітіріп, оның ілгері өрлеуіне себепші болады. Халық қыран жетпеген жерге қиял жетеді деп өте тауып айтқан. Бір кезде талантты орыс ғалымы Циолковский космосқа ұшуда армандап еді. Космос кораблімен аспан әлеміне тұңғыш жол салған Гагарин мен қазақ ғарышкері Тоқтар Әубәкіровтің және басқаларының ерліктерін осындай шындықпен тығыз байланысты қиялдың іске асуы болып табылады. Қиял бейнелерінің жасалу түрлері. Қиял түрлі елестеулердің өзгеріп, өңделуінің арқасында жасалып отырады. Қиялда анализ, синтез әдістері, агглютинация, схематизация, түрлі схемалар мен суреттердің акцентировкасы тәсілдері жиі қолданылады. Қиялдағы елестерді топтастырудың қарапайым түрі агглютинация деп аталады. Агглютинация әдісі ежелгі Мысыр елінде, сондай-ақ Солтүстік Америка индекстерінің өнер ескерткіштерінің үлкен орын алған қиял бейнелерін жасауға қатысатын әдістердің бірі гипербола. Гипербола деп нәрсенің жеке сипаттары, белгілері үлкейтіліп көрсетілуін айтады. Сөйткенде образ ашық, мәнерлі болып шығады. Гиперболада белгілі бір бейнелердің алға шығып, айқын байқалуына жағдай жасалады. Қиялдағы дара айырмашылықтар. Әр адамның қиялы әр түрлі болады. Бірінің қиялы біріне ұқсамайды. Бір адамдардың қиялы бай, шындықпен орайласып жататын болса, екінші біреулердің қиялы жөнді жетілмеген, пәрменсіз, тар көлемді болады. Шындыққа сай, дәл, дұрыс образда жасай алатын адамдардың қиялы мазмұнды келеді. Шындыққа сай дұрыс қиялдай білетін адамдарда өмірдің түрлі салаларынан алынған білім қоры, тәжірибесі, белгілі көзқарасы соның негізінде қалыптасқан айқын сенімі болады. Қиялдың дамыту жолдары. Қиялдың алғашқы көріністері 3 жасар бөбектерде байқалады. Мұны бөбектердің қызық ертектерді шын ықыласымен тыңдауынан, ертегідегі оқиғаны шын көріп, бар ынтасымен берілуінен көреміз. Бір қарағанда жас бала қиялға өте бай сияқты болып көрінгенмен, ондағы образдар шындықтан өте алыс жатады. Себебі бала санасына кез келген нәрсенің бейнесі оңай тоғысады да, бұдан керемет қиял көріністері құралады. Баланың өмір тәжірибесі өсе келе, қиялы да шындыққа бір табан жақындап отырады. Мәселен, бала шымайлап қағазға бір нәрсенің суретін салады. Оны шындықта бар нәрсеге ұқсайды деп ойлайды. Қиялдың түрлері, яғни қиялдың екі түрі бар. Пассивті қиял, активті қиял. Пассивті қиял, қиялдық бүтіндей пассивтік түрінің шегі түс көру. Түс көрудің физиологиялығын жан-жақты түсіндіріп берген Павлов болды. Ұйқы кезінде ми клеткаларының бәрі тежелмейді. Кейбір бөлімдері қозу жағдайында болып жұмыс істей береді. Мидың мұндай бөліктерін күзетші пункт деп атайды. Осы күзетші пункттердің біздің бұрын қабылдаған, көрген, естіген
Қолға ұстап, дәмін татқан заттарымыздың бейнелері мида қайтадан тіріледі. Түсті не бір ақылға сыйымсыз образдардың жасалатыны белгілі. Өйткені бұл кезде мидағы сигнал жүйелерінің арасындағы байланыс әлсірейді. Мұнда негізінен бірінші сигнал жүйесі ғана қызмет істейді. Екінші жүйесінің қызметі толық тежелуге ұшырайтындықтан адамның ойлау қабілеті өте төмен болады. Сөздік сигналдарының әсер етпеуі мида кездесу образдарының пайда болуына жағдай жасайды да, соның нәтижесінде түске қайдағы кереметтер кіреді. Сеченов осындай түстерді болған әсерлердің болып көрмеген қисулары деп сипаттаған. Түсте реалдық образдар мен нәрселердің фантастикалық түрде қосылуынан ғажайып образдар жасалады. Актив қиял. Актив қиялдың ерекше бір түрі арман. Арман дегеніміз өз қалауымызша жаңа образдар жасау. Мұның творчестволық қиялдың ерекшелігі мынада. Арман өзіміздің тілеген келешекке бағытталған қиял процесі. Арман творчестволық әрекетпен тікелей байланысты емес, ол творчестволық қиялдың бірінші дайындық сатысы. Арманды бағалауды, соның әрекетке қандай қатынасы бар екендігі қатты ескерілуі қажет. Орыстың белгілі демократ публицисі Писареев шындық пен оптимизмге толы арман туралы көп толғанған адам, оның арманның іске талпындыратын пайдасы туралы пікір жасар үшін ерекше маңызды. Өйткені адам әрекет етудің орнына бос қиялға сүңгісе, бұл келешектің қиялы болмай, бос лағу құрғақ қиялы болар еді. Әрбір адамға алдындағы жарқын болашағына байланысты армандай білу қажет. Мақсатқа сай дұрыс армандай алу адамға зор қуат беріп, іске талпындырады. Сондықтан да халық арманы жоқ жігіттің дәрмені жоқ деп өте тауып айтқан. Қорыта келгенде, біз бұрын қабылдаған заттар мен құбылыстардың образын сүйене отырып, еш уақытта көрмеген нәрселерді де санамызда бейнелей аламыз. Бұл қиял процесінің жемісі болып табылады. Осы менен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.